Елде баспанасы жоқ әр адам кезекке тұра алады. Басты шарт соңғы 5 жылда атында жылжымайтын мүлкі тіркелмеуі тиіс. Мемлекет басшысы тұрғын үй саясатын реформалау жөніндегі заңға қол қойды. Онда баспана кезеңіне тұруға қатысты осындай өзгеріс бар. Айта кетейік, қолданыстағы заңға сай елде баспана кезегіне белгілі санаттағы азаматтар ғана тұра алады. Мәселен, бұл көпбалалы отбасылар, жетім балалар, бір және екінші топтағы мүгедектер, мемлекеттік қызметшілер, бюджеттік сала жұмыскерлері тағы басқа топтар.